Саламатсыңдар ма балалар? Көпке? Пластилин яғни бұл не болады бізде? Мүсін. Ал қай топпыз? 3 па 2 ма? 1. Мүсінге келіп отырамыз. Мүсін партасы қайда? Ал, мүсінге барып отырамыз. Қай топсың? 3. Бұл немен боялған? Краскамен. Краскамен. Не деп атаймыз краскамен салынғанды? Кескін. 3 түмәрі кескін немеге барамыз. Сонымен 2. Нанимен салынған? Карандашпен салынғанды не деп атаймыз? Мына, графикаға барамыз. Ал енді сабағымызды ары жалғастырамыз. Біз топқа бөлінуді осы сарбаздар ретімен бөліндіге балдар. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты атақты тұлғалармен танысып, яғни батырларымызды айтамыз. Сосын осы сабақта біздің графика, кескіндеме, мүсін, өнері арқылы қандай әдіспен салуға болатынын біз ұстаздарға көрсетеміз. Дұрыс па? Балдар, біз өткен сабаққа шолу жасайық. Портрет дегеніміз не? Бір адамның суретін толықтай тура сол сияқты болып салу. Я бізде адамның келбетін бейнелеуді портрет деп атайды екенбіз. 0, 3. Кім? Кел. 1, 2 жарым, 3. Әзірема? Кел. Тез. Бір себебі. Қорқпай себебіміз қателесек ештеңе етпейді. Отыра қойыңдар, жарайсыздар. Енді қате ма, дұрыс па, осыны қазір біз тексерейік. Жұптық портрет 2 адамды айтамыз. Топтық портрет 2 адамнан көп. Камералық портрет, яғни қарапайым отырған адамның бейнесі. Ол камераға қарау емес, қарапайым адамды бейнелейтінді камералық портрет деп атаймыз. Батыр, еңші жолмен жолыққан, ержүрек, қайтпай сайдар, әділ және тапқыр адам. Халық батыл, өткір, тапқыр, қажырлы да қайратты адамға батыр деген құрметті атақ берген. Батырлардың ержүректің 5 қаруы болады. 5 қару саламын дегеніміз, 5 қару саламыз. Жоқ, мен осы батырдың бейнесін бейнелеймін десеңіздер, батырдың бейнесін бейнелеуге деп болады. Енді бұл жерде графика тобы карандашпен, түрлі түсті карандашпен салады. Графика дегеніміз не екен? Әзір айтып жібере ғой. Сурет сызықта штрихпен салынатын графика. Яғни карандашпен боялғанда, оны біз штрих деп атайды екенбіз. Мүсін өнері. Мүсін өнері бізде пластилинмен, ермексазбен жұмыс жасаймыз. Міне, батырдың бейнесі ермексазбен, рельефті әдіспен орындалған. Мүсін негізінде аумақты болып келеді, балдар. Міне бізде мүсін түсініп кетейік. Мүсін тасты, ағашты, қашау, ою арқылы жасайды. Мына мүсін бізде табиғаттың шеберлігі, тамырдан жасалған мүсін. Мына бізде бүркіттің бейнесі ағашты, қашақ, ою арқылы. Мүсін тек бізде осындай ауқымды ғана емес, бізде рельефті болып келеді. Рельеф дегеніміз жазықтық бетінде шығыңқы бейнені айтамыз. Мына жұмысқа да қарайық.
Бұл ермек саз емес. Бұл жерде тұзды қамырды пайдаланып, кескіндемен байланыстырып боялған жұмыс. Бұл да осы рельефті жұмысқа жатады. Яғни бұл да мүсін өнерінің бір түрі. Кескіндеме тобы айтып берейікші. Кескіндеме немен бояймыз? Не қандай бояулар жатады? Акварель, гуашьта салынатын. Акварель, гуаш, яғни краскамен жұмыс жасау бізде кескіндеме деп аталады. Осыған қарап, немесе өз ойыңыздағы кейіпкерді де салуға болады. Орындап жүрген саймандарымыз, құралдарымыз. Мұнда жұмыс сабақында қазақ батырлары жайлы мәлімет көрсеңіздер болады. Жарайсыздар. Ережені ескеріңіз. Қисық сурет салсақ та, қандай болса да әдемі болады. Кім айтады? Осы сөзді не айтамыз? Қисық сурет салсақ та, әдемі болу үшін не істейміз? Әдемілеп боясақ, қисығымыз білінбей қалады. Жаман болады. Суретіміз әдемі көрінбей қалады. Яғни бұл жерде ең үлкен рөл атқаратын не екен? Әдемілеп бояу екен. Дұрыс айтасыңдар. Қойдым ба? Мардан, қазір мардан болсын. Егеуінде жұмыстар көрсетіп. Бұл енді қалдың жұмысында. Қай топ сөйлейді? Графика, кескіндеме. Рельефті жұмысымыз дұрыс па? Қағазға дұрыс орналасқан ба? Кім айтады? Айзере. Айзере. Қағаз бетіне дұрыс орналасты дейді. Келсеңіз ба? Келсеңіз қағаз бетіне дұрыс. Дәу болып кеткен жоқ, кешкен дай болып қалған жоқ. Ал енді біз таратқан шаблонымызға ұқсай ма? Екі топ. Ұқсай ма? Мынау не деп аталады? Жоқ? Мынау не деп аталады? Айбалтамыз. Дұрыс, ұқсады екен. Жарайсыңдар. Мүсін, айта қойыңдаршы, қағаз бетіне дұрыс орналасқан ба, дұрыс боялған ба? Штрих бар ма бұл жерде? Кім айтады? Балдар жауап берейік, қысылмай. Айша. Қағаз бетіне дұрыс орналасқан, ережесі сақталған, боялу жағышы кім айтады? Айта ғой. Сындықтан жоқ кетпеген. Яғни эстетикаға сай. Жарайсыңдар, отыра қойыңдар. Кім жылдан? Қай топ бірінші сурет салып дейді? Біздің сергіту басқа сергітуден өзгеше. Саламыз, келесі оқушы жалғастырады. Біз бүгін табиғат саналамыз. Қазақстанның ең байтақ жерін табиғат.
Böyle bir salvar, sürekli kaç salmayın. Bu yerine koyacağız. Hangi o birinci bitiyede biz oyunumuzu toplatamız. Bakma. Hangi top bitti? Bitti böyle. Bitti mi? Oldu bak. Bu arada çok sayımız. Bizde sebebi grafik kataloğu birinci bitirip koydu. Al endi 3 top жұмысымызға қарайық. Қандай шедевр шықты бізде. Grafik kataloğu биік үй салған. Ағаш па? Ағаш салған, көн салған, бұлт салған, гүл салған. Бұл жерде композициялық шешімі бар. Бірақ үйімізді үй екеніне көрінбей қалды. Себебі ағаш пен үй бірдей болып қалыпты. Осыны ескереміз. Қанша жарысып салсақ та. Екінші мүсін өнері. Бұл жерде өте композициялық шешім бар. Жұмыс өте дұрыс орналасқан. Үйде, ағашта, гүлде дәу болып кетпеген, кішкентай болып қалмаған, дұрыс орналасқан. Ал енді кескіндеме. Кескіндеме. Бұл жерде біз не көріп тұрмыз? Кім бастап салды бірінші айбалтарын? Жарайсың. Айбалтарын ол Айша 4 сызып кетті, келесі кеп айбалтар салып кетті. Бұл жерде бізде композициялық шешім болмай қалды. Жарайсыңдар. Ескереміз қателігімізді. Айшаның 5 қаруды салған, 5 қарудың ішінде 3 қаруды Айша не салды? Ayşe'nin жұмысы дұрыс па? Ayşe'nin жұмысы қағаз бетін өзі орналастырды. Дұрыс. Бояу шешімі дұрыс па? Бояу шешімі дұрыс. Каусардың жұмысына қарайықшы. Каусар өзі адамның, батырдың бейнесін бейнеледі. Қараңдар. Батырдың бейнесі ұқсай ма? Қателік бар ма? Графика, мүсін өнері. Сенімдіңіз ба? Сеніміңіз бар. Кімнің? Каусардың жұмысы балдар әдемі. Формасы, түрі сәйкес келіп тұр, ұқсап тұр. Тек бұл жерде не істеген? Жұмысты өте төмен орындап қойған. Жұмыс бізде қайда орналасу керек еді? Жоғарыда, және біз бір адамды тұла бойын бейнелейтін болсақ, альбомды қалай істейтін еді бұл кезде? Кім айтады? Тігінен, егер Каусар осы жұмысты жасағанда, альбомды тігінен сағанда, үлкен дұрыс шешім болар еді. Отыра ғой. Жарайсыңдар, қателігімізді түсіндік қой? Қай топқа қоямыз? Кескіндеме. Мүсін дегеніміз не? Жасалатын? Жұмыс. Бұл жерде біз былай айтып кетеміз, балдар. Мүсін дегеніміз ауқымды, көлемді, ермесазбен жұмыс жасаймыз. Раяна бізде жұмысын бітірдім, апай деп жатыр, ұстаздарға өзінің өнерін көрсеткісі келіп жатыр. Қараңдар, қандай әдемі әлі үлгеріп бітірмеді. Бірақ өте адамның бейнесін әдемі, пропорциясы, биіктігі, адамның тұла бойын дұрыс орналастырды. Түстік шешім, ол өзінің қалауларын деп баста ескерткен. Біз қандай батырлар білеміз? Бауыржан момышұлы. Айға ұшқан адамдарды айта аламыз ба батырлар деп? Қандай батырлар білеміз? Айым. Біз Бауыржан момышұлы деп Ардәулет айтып кетті, осы Ұлы Отан соғысында тағы да қандай біздің батырлар деп ерлерден шыққан ма? Ардәулет. Әлия Мамза. Мәнші? Мәнші
жарайсың. Адылхан Қастеевтің портреті тұр. Осы жерден қойған себебім, Адылхан Қастеев кімнің портретін қанша жыл салды? Қан сабақта өтті қой. Осыны байланыстырып кетейік. Қан кімнің есінде? Амангелді Батыр суреті. Амангелді Батырдың суреті 7 жыл ішінде бітірген, иә балдар? Өзімізді қолымызға қарата қояды. Үй тапсырмасы ретінде күйеуімен үйге кіріп, қазақтың батырлары жайлы мәлімет тыңдап, аяқталмаған жұмысымызды аяқтап, егер түсінбесек қызылды басамыз, жақсы болса сарыны басамыз, өздеріне ұнап, дұрыс орындадым, жақсы дейтін болсаңдар жасылды басамыз. Müssen doğru. Tamaz, жақсы, ұнады деген тұжырымға келеді. Себебі бәріміз жасыл, басқа сәттің сарымыз аз сияқты.